Ақжайық әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы өңірде әлеуметтік маңызы бар тауарлар бағасын тұрақтандыру мақсатында қос бірдей бағдарламаны жүзеге асырды. Алғашқысы өндірушіден тұтынушыға қағидатына негізделген әлеуметтік дүкендер желісі. Екіншісі Орал және Ақсай қалаларында ашылған 100 сауда орны бағдарламасы. Кейінгі жоба бойынша биыл тағы 25 жер телімі аукционға шығарылмақ. Тақырыпты әріптесім Динара Жұмабекқызы жалғастырады. Зейнеткер Галина Парфенова ел ірісі базарының маңында тұрады. Әлеуметтік маңызы бар тауарлар сатылатын шағын дүкен ашылғалы бері азық-түлікті осы жерден алады. Мұнда күнделікті дастарханға керектінің бәрі бар. Ең бастысы бағасы базардағы қарағанда арзанырақ. Оған қоса аптасына екі рет дүйсенбі және бейсенбі күндері шаруа қожалықтарынан сүт және сүт өнімдері әкелінеді. Өндірушіден тікелей жеткізілетіндіктен табиғи өнім әрі бағасы көтерме саудадағыдан төмен. Сүт, сүзбе мен ірімшікті тек осы жерден сатып алам. Аптасына екі рет ауылдан табиғи сүт өнімдері әкелінеді. Сапасы көңілімнен шығады, бағасы да қолжетімді. Шағын дүкенде күні бойы сатып алушылар қара сүзілмейді. Нарықтағы бірінші сортты жұмыртқаның бағасы 45 теңге болса, әлеуметтік дүкендегі баға 30 теңге. Делдалдарсыз саттыққа шығарылған сыйыр етінің келісі 2000 теңгеден аспайды. Жармалардың бағасы да нарықтағыдан едәуір төмен. Я, наверное, работаю уже второй год в этом. Екі жылдан бері осы жерде жұмыс жасаймын. Тұрақты сатып алушыларым бар. Еттің бағасы 1700 теңгеден басталады. Арзан әрі жаңа сойылған болғасын ет алуға адам көп келеді. Тұрақтандыру қорынан алынған жұмыртқа, май, ұн, макарон өнімдерімен жармалар сатылымда бар. Ел ірісі шағын дүкендер желісі бағдарламасын іске қосудағы басты мақсат кәсіпкер мен тұтынушы арасында тікелей байланыс орнату, делдалдар қызметінен бас тарту арқылы әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасын тұрақтандыру. Кәсіпкерлерде әлеуметтік дүкендер желісі ашылғалы бері өнімді тұтынушыға тікелей жеткізу біраз жеңілдегенін айтады. Ал 100 сауда орны кәсіпкерлерді қолдау бағдарламасы болса, шағын кәсіпкерлікке кең өріс беруге бағытталған. Шағын сауда орындарында қала тұрғындарына мәселен етік жөндеу қызметінен бастап ыстық күлшелер сатуға дейінгі қызметтің сан алуан түрі ұсынылады. 100 сауда орны аталған бағдарлама. Бұл бағдарламаның негізгі мақсаты кезігілген кәсіпкерлерге дайын жер учаскелерін беру. Мұнда негізгі бағыттар, сауданың негізгі бағыттар бұл азық-түлік тауарларын сату, сонымен қатар кофейнелер, дөнер, шаурма сату, гүл сату. Және қызмет көрсету нүктелері, мысалы, телефондар өңдеу желісі, сонда сияқты қызмет көрсету желілері. Бағдарлама бойынша сауда орнының әр шаршы метрінің бағасы 17 мың теңгені құрайды. Жалға алу құны жылына 340 мың теңгедей. Барлық сауда нысандарының көлемі бірдей. Дүңгіршіктер орналасқан дайын жер телімі аукцион арқылы жалға беріледі. Динар Жұмабекқызы, Айбек Сағынғалиев, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.